Саламатсыздар ма? Пән физиканы оқыту әдістемесі. Номері 5-ші дәріс тақырыбы. Мұғалімнің жұмысын жоспарлауы және физика сабақтарын талдау. Бүгінгі сабақ жоспарына тоқталып өтейік. Оқу бағдарламасы, күнтізбелік тақырыптық жоспарлар, мұғалімнің сабаққа әзірлігі, сабақты талдаудың дәстүрлі тәсілдері, физика пәнінің мұғалімнің сабақты өзіндік тұрғыдан талдауы, инновациялық сабақты талдау. Мұғалімнің жұмысын жоспарлау, оның кәсіптік қызметінің басты элементтері болып табылады. Оның дұрыс жоспарлануы физиканы оқыту үрдісіндегі мақсаттарға жетуге әсер етеді. Мұғалім жұмысын жоспарлағанда негізгі алынатын құжаттар мектептің оқу жоспары мен физика курсының оқу бағдарламасы. Мұғалімнің жұмысын алдын ала жоспарлауы өткізетін сабақтың мазмұнын және мақсатын, оқушылармен істелетін жалпы және жеке тапсырмалардың жүйесін, эксперименттік жұмыстардың, зертханалық жұмыстардың, физикалық практикумдарды жүргізуге, білімдерін тексеруге және олардың жолдарын анықтауға мүмкіндік береді. Мұғалім негізінен екі түрлі жоспар құрады. Біріншісі күнтізбелік тақырыптық жоспар, екіншісі қысқа мерзімді жоспар. Күнтізбелік тақырыптық жоспар мұғалімнің пән бойынша оқу бағдарламасының орындау қызметін реттеуші құжат. Күнтізбелік тақырыптық жоспар құру үшін мұғалім оқу бағдарламасын меңгеру керек. Әр тоқсандағы апта санын және әрбір сыныпта физика бойынша сабақтардың санын ескеру қажет. Оқу жылы ереже бойынша 1 қыркүйектен 30 мамырға дейін, яғни 36 аптаға созылады. Ол тоқсандарға келесідей бөлінеді. 1 тоқсан, 1 қыркүйек, 40-ден 30 қазан аралығы 9 апта, 2 тоқсан, 7 қараша мен 30 желтоқсан 8 апта, 3 тоқсан, 9 қаңтар мен 17 наурыз аралығы 10 апта, және де 4 тоқсан, 27 наурыз бен 31 мамыр аралығы 10 апта. Жылдық жоспар құрылғаннан соң мұғалім әр тақырып бойынша оқу материалын жоспарлауға көшеді, яғни күнтізбелік тақырыптық жоспарды құрады. Күнтізбелік тақырыптық жоспар деп, әр тақырыптың оқу материалын сабақтар бойынша бөлуді айтамыз. Әдетте күнтізбелік тақырыптық жоспар жарты жылға немесе жылға жасалып, мектеп әкімшілігімен бекітіледі. Күнтізбелік тақырыптық жоспарды құру кезінде әр тақырыпта немесе тарауда меңгерілуге жататын және оқу материалының мазмұнын анықтайтын білімдер оқушыларда қалыптасуы керек, шеберліктер бөлініп көрсетілуі қажет. Мына жерде бізде күнтізбелік тақырыптық жоспар физика 8-ші класс үшін барлығы 36 сағат, аптасына 1 сағат. Оқулығымыз Кронгер Насохова, яғни Алматы баспасы, Алматы мектеп баспасы 2018 жылы шыққан. Енді осы кітап бойынша, міне қараңыздар, кесте берілген, сол кестені толтыруымыз қажет. Ұзақ мерзімді жоспар бөлімі, тақырып, ұзақ мерзімді жоспар бөлімі мазмұны, оқу мақсаттары, сағат саны, күні ескерту, және де әр 90 бойынша тақырып осының барлығын толтырып шығамыз. Енді бір оқу жылының ұзақтығы 36 оқу аптасынан тұрады. Оқу жоспары бойынша аптасына 1 сағат оқытылатын пәндер үшін 36 сабақ жоспарланады. Егер аптасына 2 сағат оқытылатын пән болса, 72 сағат жоспарланады. Мұғалімнің кәсіби қызметіндегі басты
Және жауапты кезеңнің бірі оның әр сабаққа әзірлігі. Сабақтың көздейтін мақсатына жетіп, орындалуы мұғалімнің оған әзірлігіне байланысты. Сабақ құрылымы дидактикалық, логика-психологиялық әдістемелік деңгейлерде қарастырылады. Мұғалімнің сабаққа әзірленуіндегі есте ұстайтын ережелер, біріншіден, сабақ мақсатын анықтау. Барлық оқушы не орындай алады, оқушылардың басым бөлігі және кейбір оқушылар не орындай алмайтын анықтау. Оқу материалының мазмұнын дайындау, яғни көлемін анықтау, оқушылардың мүмкіндіктеріне байланысты оның қиындығын анықтау, өткен материалмен байланысқан анықтау, оқушыларға берілетін тапсырмалар жүйесін анықтау, көрнекілік әзірлеу, оқушылардың әзірлік деңгейлері мен оқу материалының мазмұнына байланысты сабақ мақсатына сәйкес оны өткізудің әдістері мен оларды жүзеге асырудың жолдарын таңдап алу. Сабақтың мақсатына, мазмұнына, оқыту әдістеріне байланысты сабақтың құрылымын анықтау. Сабаққа әзірлікті мұғалім әуелі сабақтың мақсатын анықтаудан бастайды. Сабақтың мақсатын анықтағаннан кейін мұғалім меңгерілуге тиісті нақты материалды таңдап жинақтайды. Ол үшін ол ең алдымен оқулықтағы материалды қарап, оның көлемімен, мазмұнымен танысып, оны қарастыруда қажет болатын қосымша материалды да анықтайды. Содан кейін мұғалім сол тақырыпқа байланысты ғылыми әдістемелік әдебиеттерді оқиды. Сонан соң нақты материалды қарастырғанда оқушылардың танымдық іс-әрекетін қалай тиімді ұйымдастыруға болатындығын қарастырады. Ол үшін әдістемелік әдебиеттерді қарайды. Сабаққа әзірлену барысында мұғалім жаңа материалды оқыту әдістерін, білімді, іскерлікті тексеру жолдарын анықтап, демонстрациялық эксперимент пен көрнекіліктерді қарастырып, есептер мен жаттығуларды жинақтайды. Оқытудың әдістерін таңдағанда мұғалім сынып оқушыларының түгелімен және әр оқушының танымдық қабілеттерінің деңгейін ескеріп, әр түрлі деңгейлі тапсырмаларды әзірлейді. Сабаққа әзірлегенде мұғалім оқушыға беретін барлық тапсырмаларды орындап қарауы керек. Сонда ғана есептер мен жаттығулардың жүйесін дұрыс жинақтап, оқушылардың жұмысын дұрыс тексеріп, қателіктерін дер кезінде түзетіп, көмек көрсете алады. Демонстрациялық тәжірибелер мен фронтальды лабораториялық жұмыстарға қажетті құралдарды алдын ала тексеріп, жасақтап жинақтауға тиісті. Алдын ала сабақтарда көрсетілетін кино және видеофильмдерді қарау керек. Сабақта қолданылатын компьютерлік бағдарламаны басқа да көрнекіліктерді алдымен өзі қарап танысып тексеру керек. Егер фронтальды лабораториялық жұмыс өткізіп жоспарланса, қажетті құралдардың комплексін тексеріп жинақталу керек. Сабақты жоспарлау мақсаты. Сабақ алдына қойған мақсаттарды шешу үшін сыныпта қарастырылатын оқу материалының ерекшеліктерін ескеріп қана қоймай, сонымен қатар сол сынып оқушыларының қабілеттерін, қызығушылығын, әзірлік деңгейлерін, мектептің материалының базасы ескеріп, оқыту үрдісін ұйымдастырып, бүкіл әзірлікті бір жүйеге келтіру. Қысқа мерзімді жоспар келесі элементтерден тұруы керек. Сабақтың тақырыбы мен оқу мақсаттары, тілдік мақсаттар, әр қайсының уақыты көрсетілген сабақ кезеңдері, білімді тексерудің әдістері мен мазмұны, жаңа материалды оқытудың жүйелігі мен әдістері, қосымша ақпараттар. Әрбір сабаққа қысқа мерзімді жоспар бөлек құрылады. Кейде бір тақырыпты екі топқа немесе қатар сыныптарға оқытқанда, әр сыныптың ерекшеліктеріне сәйкес те ескертпелер қатерге алынады.
Мұндай жағдайда ескертпелер сабақ жоспарының соңына, яғни сабақтың барысынан кейін жазылады. Физика пәнінің мұғалімдеріне практикалық жұмыс барысында педагогикалық іс-әрекеттің барлық түрін орындауға тура келеді. Мұғалімнің педагогикалық іс-әрекеті деген әртүрлі әдебиеттерді, оқу бағдарламасы, оқулықтарды және оқыту құралдары талдай отырып, оқушылардың жас ерекшеліктеріне сай қажетті материалды жинақтап, сабақтың пәндік мазмұнын құру. Сондай-ақ өзінің жұмысын жоспарлау мен оқушыларды өз жұмысын жоспарлай білуге үйрету. Оқушылардың түрлі қызметін ұйымдастыра білу. Оларға көмектесу және белгілі бір деңгейде оны басқару. Өзінің іс-әрекетінің негізгі түрлерін білуі тиіс. Мұғалімнің сабақ өткізуінде жоспарлардың дұрыс құрылып, оңды нәтижеге жету үшін сабаққа талдау жүргізудің әсері мол. Физика сабақтарына педагогикалық дәстүрлі талдау жүргізудің екі әдісі бар. Ол Симонов әдісі және Богданов әдісі. Енді мына слайдта физика сабағының талдау сызбасы көрсетілген Симонов әдісі бойынша. Мұғалімнің іс-әрекетіне қойылатын талаптар ол ұйымдастырушылық, оқыту, тәрбиелік. Ұйымдастырушылыққа сабақ жоспарының орындалуы, техникалық құралдар мен көрнекілікті пайдаланудың мақсаттылығы мен тиімділігі, негізгі психологиялық, генетикалық талаптардың жүзеге асырылуы, барлық оқушылармен кері байланыс жүзеге асырылуы, оқу пәнін жетік білу педагогикалық шеберлік деңгейі, сабақ бойынша құжаттарды ұйымдастыру деңгейі. Оқыту бойынша оқытудың ғылымилық қағидасының орындалуы, көрнекілік қағидасының жүзеге асырылу айқындылығы, білімнің беріктілігі, түсініктілігі, жүйелік қағидасының жүзеге асырылуы, оқытудағы тиімділік және шыдамдылық қағидасының сақталуы, проблемалық қағидасының жүзеге асырылуы, оқытудың өмірмен, теориямен, практикамен байланыс қағидасы. Тәрбиелікке сабақтың идеялық адамгершілік көзқарасқа бағыттылығы, оқушылардың еңбек ету және оқу дағдыларын қалыптастыру, экономикалық тәрбие мен кәсіптік бағдарға арналған мүмкіндіктерді пайдалану, сабақтың ақыл ой тәрбиесін және оқушының дамуына әсері, физикалық және гигиеналық тәрбиеге қойылатын талап, оқушыларға сабақтың эстетикалық әсері. Енді оқушының іс-әрекетіне қойылатын талаптар, олар танымдық белсенділіктің деңгейі, оқу пәні мен сабаққа оқушының қызығушылығының бар болуы, оқушының өзіндік жұмыс дәрежесі, білімді белсендендіру, аналитикалық іскерліктер мен дағдылардың деңгейі, сабақ барысында тілдің жазу графикалық және арнайы іскерліктер мен дағдылардың дамуы. Мына жерде 7-ші, 8-ші, 9-ші, 10-ші, 10-ші пункттар бар. Так, бұл жерде мұғалімнің тілінің шеберлігі, сабақта уақытты тиімді пайдалануы, мұғалімнің сыртқы сипаты мен педагогикалық мәдениетті және тактикасы, техника қауіпсіздігі мен еңбекке қорғау ережелерінің сақталуы, басты дидактикалық мақсатқа жету дәрежесі мен оны таңдау үйлесімі, оқыту әдісін дұрыс таңдау мен оның оқушының жас ерекшелігіне және дамуына сәйкес келуі, оқушының білімі, іскерлігі мен дағдысын және оған қойылатын талаптардың деңгейін бақылау, үй тапсырмасының көлемінің үйлесімділігі мен оқушыларға жеткізу әдісінің тиімділігі, сабақ барысында тәрбиелік міндетті орындауды өмірмен байланысты жүзеге асырудың тиімділігі, сөзбен және балмен бағалаудың тәрбиелік мүмкіндіктерін пайдалану, мұғалімнің оқушыларға көзқарасы мен оқушылардың басқару стилін таңдаудың дұрыстығы, мұғалімнің жеке тұлға ретіндегі тәрбиелік мәні және оның сабақтағы іс-әрекеті, мына жерде ұжымдық жұмыс істеу дағдыларын дамыту, тақтада және арнайы құрал жабдықтармен жұмыс істей білу іскерлігі, оқушылардың ұйымшылдығы мен тәртіптілігі, оқушының сыртқы сипатының бірыңғай қойылған талапқа сәйкестігі. Енді бұлардың барлығын біздер
альфа, бетта, гамма және омега деп белгілеп алғанбыз. Енді тиімділік коэффициенті мына формуламен есептелінеді. Яғни E тең болады жақшаның ішінде альфа қосылған, бетта қосылған, гамма қосылған омега бөлінген 80 көбейтілген 100%-ға. Жоғары көрсеткіш 2 балл, орташа көрсеткіш 1 балл, төменгі көрсеткіш 0 балл. Ең жоғары балдың мүмкін болатын қосындысы, егер 85%, егер біздің E, яғни коэффициентіміз 85%-ден үлкен 100%-дан кіші болса, онда сабақ өте жақсы өткізілді. Егер де біздің коэффициентіміз 65%-ден үлкен 84%-ден кіші болса, онда сабақ жақсы өткізілді. Коэффициентіміз 45%-дан үлкен 64%-дан кіші болса, онда сабақ орташа өткізілген болады. Енді физика сабағын талдау бұл жаңағы және бақылау үлгісі Богданов әдісі бойынша. Оқу материалының мазмұны, мұғалімнің сабақтағы жұмысы, оқушының сабақтағы жұмысы. Мұғалімнің сабақта тақырыбын тағайындауы және соған байланысты сабақтың мақсаты оқушыларға тапсырма. Оқу материал мазмұнының сабақ тақырыбының мақсатына сәйкестігі, қазіргі ғылым мен техника салаларындағы мәліметтермен берілген тақырыпты толық ашатын мәліметтермен оқу материалының мазмұнын байыту, тақырыптың толық ашылуы, қиын есептерді қарастырудағы тиімділік, баяндаудың бірізділігі, анықтылығы, образдылығы, сабақтағы берілген материалды оқу құралындағы материалмен салыстыру, сабақта бағдарлама жасаптамаларын және оның оқу бағдарламасына сабақ тақырыбы мен мақсатына сәйкестігі. Енді мұғалімнің сабақтағы жұмысына тоқталатын болсақ, мұғалімнің педагогикалық тәжірибесі, сабаққа оқу материалдық базасының дайындық сапасы мен оның қазіргі заманға сәйкестігі, жұмыс жағдайын тез құра білу іскерлігі, сабақта оқу уақытын ұтымды тиімді пайдалана білуі, оқушылардың дербес ұжымдық іс-әрекетін ұтымды жоспарлау, бақылау, түзету, қателерді талдау мен ескерту, қызығушылығын ояту, ойлау белсенділігін дамыту, өзіндік жұмысқа үйрету, жұмыс барысында оқушылардың жас ерекшеліктерін ескеруі. Оқушының сабақтағы жұмысы, оқушылардың белсенділігі, оқу материалына қызығушылықтың оянуы, мұғалім мен оқушылардың өзара қарым-қатынасы, ұйымшылдық пен тәртіпшілік, білімді өз бетімен меңгеру үшін техникалық құралдарды, зертханалық құрал-жабдықтарды, компьютерді пайдалана білу, физикалық құралдарды пайдалану кезінде қауіпсіздік ережелерін сақтау. Физика пәнінің мұғалімдерінің сабақты өзіндік тұрғыдан талдау, яғни талдау сабақ жүргізген мұғалімнің өткен сабақты өзіндік талдаудан басталады. Сол себепті төмендегідей өзіндік талдау жоспарын ұсынамыз. Сабақта біріншіден білімділік, дамытушылық, тәрбиелік мақсатын қалай жүзеге асырдыңыз, сабақтың үш мақсатын өзара қалай байланыстырдыңыз, екінші сабағыңыздың түрі, типі және қолданылған әдіс тәсіліңіз қандай, үшінші сабақты жоспарлаған кезде сынып оқушыларының қандай ерекшелігін ескердіңіз, төртінші сабақты жоспарлау кезінде бұл әдіс тәсілді таңдауыңыздың басты себебі қандай, бесінші жаңа материалды ашуда оқытудың қандай формасын таңдап алдыңыз және неге. Алтыншы сұрағымыз, сабақта қандай техникалық құралдар, қандай көрнекіліктер қолданылды. Жетінші, сабақта пән кабинетін қаншалықты пайдаландыңыз, сабақ пен кабинет арасындағы байланыстықты қалай орнаттыңыз. Сегізінші, сабақтың психологиялық атмосферасы қандай болды. Тоғызыншы, сабақта оқушылардың топтық немесе жеке жұмысын қалай ұйымдастырдыңыз, мұндай әдістердің тиімділігі неде деп есептейсіз. Оныншы, сабақта үй тапсырмасын тексеруді қалай жүзеге асырдыңыз. Және бүгінгі сабаққа байланысты үй тапсырмасын беруде оқушылардың білім сапасы ерекшелігі ескерілді ме? 11-ші сабақта оқулықта жоқ қосымша ақпарат берілді ме? 12-ші сабаққа қойған мақсатыңызға жеттіңіз бе? Егер жеткен жоқ деп есептесеңіз, себебі неге деп ойлайсыз және оны шешудің жолдары қандай? Инновациялық сабақты талдау. Физика сабақтарын талдау дәстүрін тыс сабақтар бойынша жаңа бетіл бөліктер енгізуді қажет етеді. Физика сабағын талдаудың мынандай нұсқасын ұсынамыз. Сабақтың мақсатын талдау. Біріншіден, сабақты білімділік, дамытушылық және тәрбиелік міндеттерінің анықтылығы, толымдылығы мен дұрыстығы. Екіншіден, оқу материалын оқушыға жеткізу үшін пайдаланған оқыту әдістерін талдау. Үшінші, қойылған мақсатқа жету деңгейі. Екіншіден, сабақты ұйымдастыру талдау құрылымы. Біріншіден, сабақтың мақсаты мен типі оның құрылымына сәйкес келуі. Екінші, кабинеттегі құралдарды пайдалануы. Үшінші, сабақтың өту ырғағы. Төртінші, жоспардың орындау деңгейі.
Енді сабақтың мазмұнын талдау үшіншіден. Так, бірінші ол кезде оқу материалдары мазмұнның физикадан білім стандартымен сәйкес келуі, екінші сабақтың өмірмен байланысы. Төртіншіден сабақтың өту әдісін талдау бұл жерде так, сабақтың өту әдісін талдаған кезінде сабақты өткізудегі әдіс тәсілдердің дұрыс таңдалуы, сабақтың тақырыбы, сабақ мақсаты, сынып мүмкінділігі, мұғалімнің өзіндік мүмкіндігінің ескерілуі, интерактивті әдіс тәсілдерді қолдану жағдайы мен оның басқа әдістермен үйлесімділігі. Екіншіден оқушыларда жаңа түсінікті қалыптастыру жолдары. Сабақты оқушылардың жұмысын талдау. Бірінші, сабақтың әрбір деңгейіндегі оқушылардың жұмыс жасау белсенділігін арттыру. Екіншіден, сабаққа тақырыпқа қызығушылығы. Үшіншіден, оқушылардың икемділігі мен дағдыларының сапасы. Так, төртіншіден, үй тапсырмасын талдау. Бұл жерде үй тапсырмасын тексеру әдіс тәсілдері, үй тапсырмасының берілу көлемі, барлық оқушылар үшін үй тапсырмасының қиындылығы. Және де, алтыншы, сабақтың санитарлық гигиеналық талаптарына талдау. Бірінші, сынып тақтасы, екінші, оқушылардың жасына жиһаздық сәйкес келуі, үшінші, оқу орнының жарықтылық деңгейі мен тазалығы, төртінші, сабақта техникалық қауіпсіздігінің сақталуы. Және де, сегізінші, сабақтағы психологиялық ортаға талдау. Так, бүгінгі дәрісіміз бойынша білімді пысықтау мен бақылауға арналған сұрақтарға тоқталып өтейік. Бірінші сұрағымыз – физика сабағын талдаудың қажеттілігі неде? Екінші сұрағымыз – сабақты талдаудың әдістерін сипаттаңыз. Үшінші – мұғалімнің сабақты өзіндік талдауының жоспары қандай? Төртінші – инновациялық сабақты талдаудың бағыттарын көрсетіңіз. Бесінші, физика және астрономия курсының ерекшеліктерін сипаттаңыз. Және де дәріс бойынша пайдаланылған әдебиеттер мына жерде көрсетілген. Бүгінгі сабағымыздың дәрісіміз аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Жақсы, сау болып тұрыңыздар.